Бірінші қыркүйекте барлық ата-ана бірдей балаларын мектепке жібере бермейді. Қаламағандықтан емес, қарамағандықтан. Мұндай қылық негізінен әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға тән. Петропавл қаласында тұрмысы төмен әлеуметтік аз қамтылған 386 отбасы бар. Балаларын мектепке жинауға құлық танытпайтын да осылар. Олар көбіне кітап пен киімге арналған қаржыны құлқынға құйғанды жөн санайды. Мектеп инспекторлары білім күні қарсаңында осындай отбасыларда болып түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мектепке жол бағдарламасы аясында көмек қолын созып, балалардың оқуына қажетті заттарды сатып әперді. Қазір ата-аналар балаларын мектепке жібермесе әкімшілік жауапкершілікке тартылатындықтарын жақсы түсінеді. Әрі жаңа оқу жылы қарсаңында инспекторлар алдын алу шараларын түсіндіру жұмыстарын жақсы жүргізді. Осының арқасында бүгін оқушылардың мектепке келуі 100% құрап отыр.